TNT бар жаратын боламыз, иә, Мұқаш? Онда біз кеттік. Еме. Ел бірінші, достар, сендер ма подписывайтесь. Короче, мына бүгін мына TNT бар жаратын боламыз. Ал сендер мына, короче, айтпай қойғанша мына кнопканы көріп тұрсыңдар ғой өздерің. Ал біз видеомызға кеттік. Айтсын. Амансың. Ит дауысын естілмейді. Хайпаңа сәлем, достар. Деп айтатын. Evet. Мына түрге. Короче, сосын мынаның бәрін жарамыз, Мұқаш. Короче, мына бәрін жарамыз, оны біртіндеп жарып жүре ме? Менің ойымша, мынау мынау мен мына мынау тоған ең қатты. Меніңше, мынау, мына, мынау, мынау, мынау. Маған осымен мынау. Мынау бір говно сияқты. Менің ойымша, мықты. Жүр, не қылмыш, аналар жарып кетпесін. Так, так, так. Бітсе, тез жүр. Менде TNT бар жоқ, ол не бар? Мен Мен қойдым, жар енді сен. Жынды. Ебет, еба. Мен TNT бар ма, аман ба, ана жақта? TNT барымыз аман ба? А, бар. Е, мұш, қаншадан қанша бересің? 10-нан. 7 беремін мен. Мен 10-нан 6 беремін. Ой. Өйткені мына тесіктен қарым бағдайсың да, сосын мына мынандай жерлердің астынан, бірақ төбесі сынбай қалған ғой, қарым смайлер. Бәрі. Короче, мұш, мынаны мына мықты жаратын сияқты. Е, мен жарып қойдым. Ой, айттым ғой, бір баланың басында TNT бар боққа дейді. Мына мұш, ей, мұш, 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 мұш. Өзі жарып алды ғой ол жақта. Мына жар. Мынау екі икс қатты сияқты кішкене болсын. Білмеймін, кішкене жай сияқты. Нормально. Мына жерден жақсы білу. Мына жазу жазып тұрады ғой. Онда болмаса мен огневойымды алып тастайын. Жоқ, мынаны жақсы. Сен айтқандарды соңына қалдырайық па? Давай. Мынаны жар. Бұл менің ойымша мықты бар. Жаңағы көктен. Ой. Ой, мен мынаны мықты. Анада ана көктен көк екі икстен мықты деп істеймін. Мынау О, бергілеу. екі икс, нөл икс. Мұш. Мұш, мынаны қарасай. Жаршы мынаны. Қазір. Ана. Де? Мына екеуі, мына екеуіне не болды? Мыналарды алайын. Мына үшеуін, мына біреуін жар, мынау қатты сияқты. Ал. Жұмға шығарып де. Достар, мұға шығарып кешіріңіздер. Кешіріңіздер. Жарды. Е, Е, бай, е, е. Маған не беріп тастады? Менің көзім минус болды. Ал, ой, Плюс. плюс болып кетті. Е, Мұғаш. Мен кішкентай болып қалдым ғой. Несі? Мен кішкентай болып қалдым. Ей, бір жарнасын айырып кеттің. А, бәсе. Болды, бәсе. Нарм Кеткенде. көк жартық па? Төрт икс жартық па? Көк жаттық, төрт икс тамады. Мына төрт иксті. Ақтас. Құтпадым. Мұғашқа звондап қатты. Мұғаш звондап жатыр, короче. Достар, мынаны өзім жарып едім, Мұғаш, Мұғаш қасымда тұр телефон. Топ, хоп. Нормально, нормально. Мұғаш ұшып кетті ғой. Енді бана бет. Мынау отравление. Нормально. Айбай. Может, менің қасымда көріп отыр. Мұғаш шығып кетті. Опа, Мұғаш, сен мынаған қанша бересің? Мынаған. Маған. 5. 10-нан 6. Мынау, мына бедрокқа. Онда 10-нан 6. Маған мынау 10-нан 5. Отравление үшін 10-нан 6. Мынау? Ана 7/10, мынау. Мынау қатты жарады ма? Мынау 1/10. Иә, 1/10 мынау. Мынау 2/10. 2/10. Мынау әлі Томат қой. Айтпақшы, осыға жарып Деген келеді. тағы көп. Мына. Бірінші жасыл таспа или андый ма? Андый таспа. Или екеуін бірдей жасамыз ба? Жоқ, ей, сына ма? Мына қазір екеуі жауып кетті де. Е, мынау айналып жауып. Е, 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 мынау. Е, екінші жауып кетті. Маған 10-нан, мынаған 9 беремін. 9/10, е. По идее, мынаған 10-нан 10 беретін сияқты. Пісі. Білмеймін, сенің айтқаның, сен білмейсің ғой бұны. Е. Ей, анау атом бомбасын жасай ма? Қаяқта атом бомбасы? Бұдан екі есе мықты. Е, телефоным, телефоным, телефоным. Маған 10-нан 10 беріп. Ей, мына ТНТ бар, тиіспеші. Бәрін жарамыз. Еба, может, бәрін жардым. Е, Бәрін жардым. А, бедрок бедрок. кетті. Ей, мына екеуі, мына екеуі бопажи. Қатып жатыр просто, айбай. Отравление. Мен теле Бедрок деп тастады. Кешір, менің телефоным. Е, жазып жатып тастады ғана екен. Сол ғой. Ну, қас қой. Достар, видеоны болса, лайк басып, арна тіркелеміз. Ал осымен видео аяқталды. Сендер қайсысына баға бересіңдер? Осы көбісі, үш төртеуі біртүрлі екен. Сау болыңыздар, короче.